Игеру кейде сезімнің күшін мүмкін еместей, жаныңды жейсің. Өлең тыңда да, өзіңді түсін. Өзіңді түсінсең, жаныңды емдейсің. Барыңа риза көңіл жасап ал. Балаңды құшып, бақшаңды жылытта. Жаратушыңа жылап, таза қал. Психологқа барып, ақшаңды құртпа. Ауа райына қарашы күндегі: бірде бұлт, бірде шашылған шуақ. Сенің ойыңша, өмір күрделі? Жоқ, жан, бұл да суытпа іргені, жүлде беруге ашылған сынақ. Жүдеген шақта жылу таппасаң, жақынды кінәлап, біреуден көрмегін. Ойлан, сарала, неге баққасаң өмірге сірә өзіңнің бергенің.